Ресми мәліметтер бойынша Орта Азия елдерінен соғысқа 3 миллион жауынгер қатысса, соның 1 миллион 366 мыңы қазақстандық екен. Ал соғысқа аттанған қазақстандық жауынгердің әрбір екіншісі, яғни тең жартысы майдан даласында қаза болған. Қазақстанда жасақталған құрамалар Ленинград қорғанысына, Сталинград пен Курск түбегіндегі шайқастарға, Днепр өзеніне өтуге және Украинаны, Белоруссия мен Молдованы, Балтық елдері мен Шығыс Еуропаны неміс әскерінен азат етуге қатысқан. Рейхстагқа алғаш ту тіккендердің бірі қазақ Рахымжан Қошқарбаев еді. Сонымен қатар, қаһарлы соғыста ерлік көрсеткен азаматтарымыз қаншама, алайда олардың аттары ел аузында аз айтылып жүрген немесе тіпті айтылмай қалған кездер де болып жатады. Осыған орай біздің арнамыз жыл сайын эфирге ескерілмеген ерліктер атты бағдарламаны береді. Егер де сіздің соғыста ерлік көрсеткен жақындарыңыз немесе туыстарыңыз болса, біздің байланыс телефон нөміріне ақпарат жібере аласыздар. WhatsApp нөмірі 8776-256-3901. Байланыс нөміріміз 52-00-86. Жасылан Заманбек, Арлан Исаков, ТВК-6, телеарнасы.